Жаңғақтың асқазанға пайдасы. Луизиана штаты университетінің мамандары зерттеу жүргізіп, жаңғақтың асқорту жүйесін жақсартатынын, жаңғақ тұтыну асқазандағы пробиотиктерді арттырып, асқорту жүйесіне пайдалы келетіндігін мәлімдеді. Зерттеушілер 10 апта бойы тышқандардың бір бөлігіне үгітілген жаңғағы бар тағам беріп, екінші бөлігіне кездейсоқ тағамдар береді. Екі топтың да калориясы мен азықтық құнары бірдей болғанымен, жаңғағы бар азықтармен қоректенген тышқандарда лактобацил, розбери және руминококус секілді біршама пайдалы бактериялардың арта түскенін байқаған. Зерттеу нәтижесі бойынша, жаңғақтың асқорту жүйесін саулықты ұстап тұратын бактерияларды күшейтетін пробиотик секілді әсер ететіндігін мәлімдеді. Асқазанның саулығы басқа бүкіл мүшелердің саулығымен тығыз байланысты екендігін айтқан доцент доктор Лаури Байерли былай деді. Жасаған зерттеуіміз жаңғақтың асқазанды жақсы жағынан өзгерткенін көрудеміз. Бұл жаңғақ тұтынудың жүрек, мый секілді дененің басқа да мүшелеріне қалайша пайда тегізетінін аша түскендей, жаңғақтың құрамындағы биоактивті заттар денсаулыққа пайдалылығын арттыра түсетін фактор болуы мүмкін. Жаңғақ суы. Сонымен қатар жаңғақ суы арықтауға, әрі денсаулықты нығайту үшін де пайдалы болып келеді. Америкалық денсаулық сақтау басқармасы баяндамасында да жаңғақтың құрамындағы омега-3 майларының арықтаумен қоса мидың дұрыс жұмыс істеуіне пайдалы екендігін мәлімдеген. Жаңғақ суының басқа да пайдалары: ағзаны іштен тазалайды, іш қатуын кетіреді, іш қатуы, жүрмеуі, келеңсіздігі барларда осы әдісті қолданса болады. Құрамындағы омега-3 майлары жүйке жүйесін қорғайды, бауырды жақсартып, гормондарды реттейді, шаш және тырнақ саулығы үшін пайдалы. Жаңғақ өте пайдалы азық түрі және калориясы да үлкен. Сондықтан жаңғақты асыра сілтеп, шамадан артық тұтынудан да сақ болу керек.